саламатсыздар ма балалар? Бүгін 4-ші сынып 53-ші сабақты өтеміз. Сабақтың тақырыбы 3 таңбалы сандарға көбейту алгоритмі. Бірінші тапсырма. Өрнекті амалдар бойынша жаз. ЮНЕСКО-ның құрылған жылын есептеп тап. ЮНЕСКО Біріккен ұлттар ұйымының білім, ғылым және мәдениет мәселелері жөніндегі мамандандырылған мекемесі. Оның жұмысына мәдени және тарихи ескерткіштерді қорғау кіреді. Енді біз бұл жерде бірінші көбейту амалдарын орындаймыз. 3651-ді 36-ға көбейтсек 131436, 1276-ны 28-ге көбейтсек 35728, және осы екі көбейтіндіден шыққан мәндерді бір-бірінен аламыз. Сол кезде 95708, және осы азайту амалынан шыққан мәннен 93763-ті алып тастаймыз. Сол кезде біздің ЮНЕСКО-ның құрылған жылы шығады. Яғни 1945 жылы құрылған екен. Екінші тапсырма. 1364 санын 2 таңбалы және 3 таңбалы санға көбейту тәсілдерін салыстыр. Мына жерде бізде бірінші 2 таңбалы және 3 таңбалы санға көбейткен. 1 таңбалы санда кез келген санды бірге көбейтсек, сол санның өзі шығады. Яғни 1364-ке 1364-ті қосамыз. Сол кезде 15004 шығады. Екінші амалда бірге көбейтеміз, тағы бірге көбейтіп шығамыз, және мына үшінші екіге көбейтіп шығамыз. Сол кезде 2728, яғни екеуінің көбейтіндісінің мәні 287804 шығады екен. Үшінші тапсырма. Баған түрінде есепте. 1235-ке 231-ді көбейтсек, 285285. 2541-ге 235-ті көбейтсек, 597135. 5265-ке 135-ті көбейтсек, 920675. 2311-ге 25-ті көбейтсек, 57775. 4078-ге 133 көбейтсек, 542374 шығады екен. 4103-ке 221-ді көбейтсек, 906763 шығады. Бұл жерде 3 таңбалы санға көбейтілген және 2 таңбалы санға көбейтілген. Біз көбейткен кезде бірінші бірге көбейтіп шығамыз, және 3-ке көбейткен кезде бір сан алға қарай жылжып жазамыз. Үшінші санға 2-ге көбейткен кезде және бір клетка алға қарай жылжып жазамыз. Сол кезде біздің көбейту амалдарымыз дұрыс шығады. Барлығын осыны есептеп шығарамыз. Төртінші. Сызба бойынша өрнек құрастыр және ондағы амалдардың орындалу ретін белгіле. Өрнектің мәнін тап. Біз бірінші 2 көбейтіндінің мәніне 3-ті бөлеміз. Және осыдан шыққан мәнге мынаны көбейтіп шығамыз. Келесі тапсырмада осы есептің толық нұсқасы көрсетілген, соны дәптерімізге мұқият жазып аламыз. Яғни осы есептің мәні 650 000 шығады екен. Рет-ретімен көрсетілген, осыны дәптерімізге жазамыз. Бесінші. Қалдықпен бөлуді орында және тексер. 951376-ны 29-ға бөлеміз. 32906 және 2 қалдық шығады екен. 842748-ді 27-ге бөлсек, 31212 және 24 қалдық шығады екен. 52070-ді 14-ге бөлсек, 3717 4 қалдық шығады екен. 234135 44-ге бөлсек, 5321 және 11 қалдық. 480652-ні 12-ге бөлсек, 40054 және 4 қалдық. 112571-ді 37-ге бөлсек, 3042 және 17 қалдық шығады екен. Дәптерімізге мұқият жазамыз. Келесі тапсырма. Шартты есеп. Ата-аналар балаларына белгілі бір сомаға жиһаз сатып әперді. Түбіртек бойынша әрбір балаға қандай жиһаз сатып әпергенін анықта. Яғни бұл жерде мына жерде біздің жиһаздарымыздың түрі және мына жерде бағасы көрсетілген. Енді Әлияға жұмсақ жиһаз әперіліп қойған және 2070 теңгеге орындық әперіліп қойған. Осы екі санға тағы да қандай бағаны қоссақ
172.732 шығады екен. Соны анықтаймыз. Арманға 5000 теңгеге балалар креслосы әперілген 5000 теңгеге. Енді осы 5000 теңгеге тағы қай жиһазды қоссақ 45.033 шығады екен. Осылай есептеп шығарамыз. Келесіде толық нұсқасы көрсетілген. Осыны дәптерімізге мұқият жазамыз. Бағаларының үстіне жиһаздардың аты жазылған мына жерлерге. Жұмсақ жиһаз, орындық, төсек, шифонер, кресло, төсек, жазу үстелі. Жұмсақ жиһаз, шкаф, кресло, сөре, орындық, шифонер, жұмсақ жиһаз, орындық, төсек, шифонер, шкаф. Осыны дәптерімізге мұқият жазып аламыз. Келесі тапсырма есепте бөлу амалдары көрсетілген. Осыны мұқият дәптерімізге жазып аламыз. 39.330-ды 19-ға бөлсек 2070, 12.796-ны 28-ге бөлсек 457, 39.900-ды 38-ге бөлсек 1050, 1333-ті 39-ға бөлсек 47, 30.590-ды 38-ге бөлсек 805, 109.068-ді 24-ге бөлсек 457. Келесі тапсырма фигураны үлкен текшеге дейін толықтыру үшін қанша текше қосу қажет? Бірінші, үлкен текшені есептеп аламыз. Яғни, мынау 64-тен 28 алып тастаймыз. Сол кезде 36 қалады. Яғни, біздің мына ортасына кететін текшеміз 36 текше екен. Дәптерімізге жазамыз. Келесі, периметрі 20 см, ауданы 24 см квадрат болатын тіктөртбұрыш сыз. Яғни, периметрді табу үшін біз тіктөртбұрыштың ұзындығы мен енін қосып 2-ге көбейтеміз. Сол кезде біздің 24 см квадратымыз шығады екен. 24 см. Келесі, ауданы тапсырмада берілген тіктөртбұрыштың ауданынан 2 есе кіші тіктөртбұрыш үшбұрышсыз. Яғни, аудан дегеніміз S. Ауданды табу үшін 24-ті 2-ге бөлеміз. Сол кезде, мына бірінші тіктөртбұрыштың ауданы 24 см квадрат болса, 24-ті 2-ге бөлеміз екіншісінде. Мына 24-ті 2-ге бөлсек, жартылай тіктөртбұрыштың ауданы 12 см квадрат шығады екен. Дәптерімізге мұқият жазып, сызбаны сызып аламыз. 10-шы тапсырма ойлан және жауап бер. Арман 22 қыркүйекте дүниеге келген, ол Әлиядан 20 күн кіші, 60 күн кіші. Биылғы жылы Арманның туған күні жексенбіге сәйкес келді. Әлияның туған күні биылғы жылы аптаның қай күніне сәйкес келеді? 60 күн кіші дегеніміз, яғни 2 ай кішкентай деген сөз. Келесі тапсырмада осы есептің толық шарты жазылған, көрсетілген, өте түсінікті. Дәптерімізге мұқият жазып аламыз. Яғни, Әлияның туған күні сәрсенбі күнге тура келеді екен. Үй тапсырмасы. Бұл жерде көбейту амалдары берілген. 4 таңбалы санды 3 таңбалы санға, 5 таңбалы санды 3 таңбалы санға көбейту амалдары берілген. Осыны дәптерімізге мұқият жазамыз. 6024-ті 123-ге көбейтсек 753252, 23124-ті 324-ге көбейтсек 7492176, 30112-ні 197-ге көбейтсек 5951764, 63984-ті 142-ге көбейтсек 9085728, 29452-ні 124-ге көбейтсек 3652048, 5034-ті 275-ге көбейтсек 1384350 шығады. Дәптерімізге мұқият жазамыз. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.